Қазақстанда ішкі жалпы өнім биылғы 4 айда 4%-ға өсті. Республикалық бюджетке жоспарланған межеден 19 миллиард теңге артық кіріс түскен. Онлайн сауда нарығының тұтынушылары екі есеге артты. Осы сияқты ел экономикасындағы түрлі салалардағы жетістіктер бүгінгі үкімет отырысында айтылды. Кезекті сейсенбілік жиында елдің әлеуметтік экономикалық дамуы мен республикалық бюджеттің орындалу қорытындылары қаралды. Министрлер есеп берді, үкімет басшысы жаңа тапсырмалар жүктеді. Толығырақ тілші материалы. Елдің экономикалық өсімі өрлеп келеді, оған әр саладағы көрсеткіштердің көтерілуі себеп. Жалпы ішкі өнім 4%, инвестициялар 6,7%, өнеркәсіп өндірісі 2,9%-ға еселеніп, тағы бір қатар салада оң динамика байқалған. Ал сыртқы сауданан түскен қаржы 20 миллиард доллардан асса, экспорт 13 миллиард доллардан көп. Экономиканың тұрақты өсімінің қамтамасыз ету қажеттілігін тағы да бір рет атап өткім келеді. Осы ретте қолда бар әлеуетті тиімді қолдану қажет. Нұрлы жол және нұрлы жер, индустриалды инновациялық даму және басқа да салалар мемлекеттік бағдарламалардың сапалы және толығымен орындалуын қамтамасыз ету қажет. Осы бағдарламалардың іске асуының нәтижесінде экономика дамуына үлкен серпін береді. 3 триллион 993 миллиард теңге бұл қазынаға түскен қомақты қаражаттың көлемі. Кіріс көбейген қойылған меже артығымен атқарылған. Алайда бюджеттен бөлінген қаражатты игеру бәсең. Маңғыстау, Атырау облыстары мен Шымкент қаласының әкімдіктері берілген ақшаны кәдеге жарата алмаған. Ал министрліктерден қорғаныс, білім және ғылым, қаржы, ішкі істер, мәдениет және спорт министрліктерінде жергілікті бюджеттердің шығыстары 1 триллион 405 миллиард теңгеге игерілді. Атқарылмау сомасы 29 миллиард теңгені құрады. Бұл былтырғы жылдың ұқсас кезеңімен салыстырғанда 5 миллиард теңгеге көбірек. Елдегі электрондық сауданың дамуы да қарқынды. Бүгінде 2 миллионнан астам адам керек жарағын онлайн дүкендерден сатып алады. Осылайша былтыр нарықтағы 2000-ға жуық дербес интернет дүкенде 269 миллиард теңгенің саудасы жасалған. Әсіресе тауар, қызмет көрсету жоғары сұраныста. Ендігі міндет тамақ және ауыл шаруашылығы өнімдерінің саудасын қыздыру. Қазақстанда тамақ өнімдерінің электрондық сауда көлемі 15-те 4 миллиард теңгені құрайды және жалпы тауарлардың электрондық саудасының 4%-ын алады. Электрондық саудада аумақтық шекаралар жоқ, сондықтан біздің отандық ауыл шаруашылығының өндірушілері үшін бұл жаңа нарыққа шығуға өзінің сатып алушының іздеуге шексіз мүмкіндік береді. Интернет сауда ауылдық жерлерде сауданы дамыту үшін тамаша мүмкіндік. 2025 жылы Қазақстанда электрондық сауда саттық көлемі 2 триллион теңгеге жетеді. 314 мың адам жұмыспен қамтылады деген болжам бар. Осы ретте үкімет басшысы онлайн коммерцияны экономика өсуінің қозғаушы күштерінің бірі ретінде қарастыру қажет деді. Электрондық сауда саттық экономиканың қарқынды дамуына үлкен серпін беретін әлеуеті жоғары. Сондықтан осы мақсатта транзит мүмкіндіктерді және көлік логистика инфрақұрылымын тиімді пайдалануымыз қажет. Осыған орай ұлттық экономика министрлігіне мүдделі мемлекеттік органдармен және ұйымдармен бірге электрондық коммерцияны дамыту жөніндегі 2025 жылға дейін жол картасын бір айдың ішінде әзірлеуді тапсырамын. Оны үкімет деңгейінде бекітетін боламыз. Электрондық сауда отандық өнімдерді алып нарықтарға шығармақ, қазақстандық кәсіпкерлерді толағай табысқа кенелтпек. Сондай-ақ елдің жалпы ішкі өнімін ұлғайтпақ. Ал жалпы ішкі өнім көлемі жоғары мемлекеттің экономикасы қуатты болмақ. Армангүл Тоқтамұрат, Еркінжан Керімжан, Ұлттық арна.